Шымкентте айы басталғалы 4 үй жануардан құтыру белгілері анықталған. Оның екеуі кеміргіш болса, екеуі ит пен мысық. Олар иелерін тістеген соң бірнеше күннен кейін өліп қалған көрінеді. Абырой болғанда иелері дін аман. Ал 86 жастағы ата Есен Құлсымайлов көшеде жүрген мысықты тамақтандырып жүріпті. Алайда осыдан бірнеше күн бұрын жануар қарияның қолын тістеп алған. Бір мысық 4 баласымен жүрген еді. Оны мен тамақтандырып жүрген. Соны көбейіп кетті. Сосын мен оны енді мен мұсырға тамағы бар жерге апарып тастайын деп. Бала мысық ұстап жүрген мысықтарым еді. Ішінен бір баласы со қолымды тістеп алды. Перевязка жасап жатырмын, укол салдырып жатырмын. Антибиотик салдырып жатырмын. Ол кісіге қайтайын деді. Жыл басынан бері қалада 700-ден аса адам үй жануарынан зардап шеккен, оның 294-і кәмелетке толмағандар. Тұрғындарға шабуыл жасағандардың басым бөлігі бұралқы ит мысықтар екен. Зардап шеккен азаматтарға рабиология бөлімде вакцина салып, шарасын таңғы жұмысы жүргізіледі. Мамандар көбіне мысықтар тістеген жер тез асқынып, арты іріңге ұласатынын айтады. Жануарлар арасында тістелген жарақаттардың ішінде ең қымтысы ол мышық тістеу жарақаты болып табылады. Өйткені олардың тістері өткір, жіңішке болғандықтан терең кірген кезде науқастарда көбінесе асқынулар пайда болады. Құтыру ауруынан бөлек іріңді қабынулар көбеюі мүмкін. Жануар ол таза нәрсе емес қой, адам ол таза болмайды. Кез келген нәрсенің тісі ол далада мысалы жабайы тышқанды жеуі мүмкін, басқа қылуы мүмкін. Олардың тістерінің орналасуы басқаша болғандығы ол да маңызды да. Сондықтан тістелген жара мысалы кішкентай ғана білінбеуі мүмкін, бірақ ол терінің астында іріңді қабынып пайда болып жатады. Ол науқас байқамауы мүмкін. Кез келген жануар тістелген жарақат кезінде міндетті түрде 24 сағаттың ішінде бізге келу қажет. Біз ол кезде жаңағы өйткені біз не үшін тез келу керек деп айтамыз, өйткені құтыру вирусы 72 сағатқа шейін жарақаттанған жараның беткейінде орналасады. Ол сол жерде отырады 72 сағатқа шейін. 72 сағатқа шейін егер науқасты біз жуып тазалап үлгеретін болсақ, біздің яғни жасалатын еміз тиімді болып есептелінеді, эффективні. Эпидемиологтар көктем мен күз айлары құтырма ауруын тудыратын вирустардың өрши түсетінін айтады. Ол өз кезегінде орталық нерв жүйесін зақымдап, соңға қайғылы жағдайға соқтырады. Сондықтан мамандар қаңғыбас иттер мен мысықтарды ұстамауға, оларға жақындамауға кеңес береді. Егер мысық, ит, жануар ұстайтын болсаңыздар, жылда осы құтырғымаға қарсы екпе алып тұру абзал. Көшеде белгісіз жабай мышықтарды үйге алып келу өте жаңағы балдар егер ойнайтын болса өте ол қауіпті. Сондықтан балаларға да айтып қою керек, көшедегі мысықтарды сипалауға, ұстауға, олармен ойнауға болмайды, көшедегі иттерге де жақындауға да болмайды. Егер жаңағы тістелінетін болса немесе жаңағы қауіп алатын болса иттер мысалға тез арада жаңағы антирабикалық көмекке жүгінген дұрыс. Егер жануарлар тістеп қауіпті жағдай байқалса, жарақат алған адамға 5 рет екпе салу тағайындалады. Ал алдын ала мәлімет бойынша Шымкентте 300-ден астам бұралқы жануар бар. Оларды ұстап бағуға қазір 769 миллион теңге бөлініп, тәлімбақ салынды. Әсел Мәлік, Рамбек Амзе, Александр Карпихкин, Утырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.